Мемлекет басшысының жарлығымен Марат Ахметжанов Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы қызметіне тағайындалды. Марат Мұратұлы бұған дейін Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары қызметін атқарып келген. Бірінші екінші дәрежелі даңқ орденінің иегері. Екінші сыныпты әділет кеңесшісі. Еске сала кетсек, Марат Ахметжанов 2006-2009 жылдары оңтүстік Қазақстан облысының прокуроры болған. Ал президент жарлығымен Алик Шпекбаев Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы қызметінен босатылды.